Жалпы экстракорпоральды ұрықтандыру мен табиғи жолмен ұрықтандырудың қандай да бір айырмашылықтары бар ма? Баланың денсаулығына қатысты жаңағы жүктілік кезіндегі бағасы енді қазіргі жылға білмеймін, но осыған дейін бір жыл бұрын қымбат 700 мыңдай 500 мыңдай, мүмкін кейбір клиникаларда одан да көпке шығар. Жалпы бедеуліктің кез келген түрінде және жаңағы сатысында сол эко көмектесе ала ма, жоқ әлде мүлдем жаңағы дәрігерлердің көмектесе алмайтын жағдайлар бола ма? Барып тегін қарауларыңызға болады, қарап кәдімгі медициналық жаңағы қараудан өтесіздер, белгілі бір анализдер өту керек болады. Армысыз көрермен, бүгін біздің студиямыздың қонағы терапевт маманы Салтанат Жомартқызы, және бүгінгі әңгімеміздің тақырыбы экстракорпоральды ұрықтандыру. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня у нас в гостях врач-терапевт Салтанат Жомартқызы, и поговорим мы сегодня об экстракорпоральном оплодотворении, сокращенно ЭКО. Здравствуйте, Салтанат Жомартқызы, расскажите, пожалуйста, что такое экстракорпоральное оплодотворение на простом языке? Экстракорпоральное оплодотворение, если мужчина и женщина не могут зачать естественным путем ребенка, то это происходит в лабораторных условиях. То есть это, если остановиться, что это такое, как проходит процедура, то берут яйцеклетки женщины, сперматозоиды мужчины, помещают в специальный инкубатор на 5-6 дней, и там уже проходит оплодотворение ребенка. Потом этот оплодотворенные яйцеклетки уже помещают в организм женщины, угу. То есть в матку. Так и проходит экстракорпоральное оплодотворение. Угу. Очень частый вопрос, особенно касательно там, женщин, которые более какие-то традиционные, методов придерживаются. Нет, я рожу там сама, какое-то что-то непонятное, лабораторное. Есть ли разница между ЭКО, то есть будет ли как-то отличаться беременность или в будущем здоровье ребенка, этапы его развития? Отличается ли как-то ЭКО от естественного там способа зачатия ребенка? Нет. Ну, насчет этого они никак не различаются. При ЭКО также происходит нормальная беременность, то есть об этом переживать не стоит. Да, единственное, что нужно будет к ЭКО хорошенько подготовиться, чтобы организм был готов к зачатию ребенку, и в дальнейшем, чтобы родить нормального здорового ребенка, нужно будет планировать беременность и вынашивать ребенка как положено. Как решается, принимается решение о том, что нужно именно прибегнуть к способу ЭКО, то есть, например, не получается завести ребенка, есть какие-то, наверное, этапы, да, проверок, что так, здесь можно обойтись просто лекарствами, здесь можно профилактикой, а здесь нет, уже надо прибегать. Расскажите про это. Да, конечно, проходит тщательный медосмотр перед до проведения ЭКО. То есть это, если женщину брать, то сдают анализ определенный перечень, там общий анализ крови, гормоны проверяют, гепатит, ВИЧ, сифилис, половые инфекции в первую очередь. Мужчины уже проверяются у андролога, осмотр проходит, и сдают спермограмму. То есть определенные перечни заболеваний, при котором нужно делать ЭКО. То есть это не все заболевания. Некоторые заболевания можно вылечить препаратами. И если уже в крайнем случае не помогает лечение медикаментозное, то есть препаратами, то в крайних случаях только переходит на ЭКО. Есть определенный список, да, перечень заболеваний, которые противопоказания и противопоказания проведения. Ну и, собственно, алгоритм. Куда обращаться, чтобы получить эту услугу? Для начала приходите в поликлинику, то есть это к терапевту, в ОП, врачу. Дальше проходите осмотр. Ну, то есть если у вас не получается зачать ребенка, нужно пройти чекап. То есть это не так, вы захотели сделать ЭКО, я пошла в клинику и сделала, я хочу сделать ЭКО, мне нужно вот это. Нет, сначала вы проходите осмотр, потом только, если нужно, вас отправляет к врачу-репродуктологу. Репродуктолог уже осматривает вас, если есть надобность, то да, дальнейшая уже техника будет уже в репродуктивных клиниках, то есть это не в условиях поликлиники. Есть специальные медицинские учреждения, где делают ЭКО, и там, получается, проходите полностью осмотр и дальнейший осмотр, дальнейшее наблюдение в клинике той же, где планировали. Еще один не менее важный вопрос – это услуга платная или бесплатная? Есть квоты. По некоторым заболеваниям можно делать бесплатные. Но если человек хочет в ускоренном режиме, то есть он сам хочет платно в каких-то клиниках проходить, то это да, это уже на усмотрение человека. А если нет финансовой возможности, да, встаете на квоту. Можно. Некоторые клиники предлагают бесплатное ЭКО. Шамами бағасы қандай сонда?
бағасы енді қазіргі жылға білмеймін, но осыған дейін бір жыл бұрын енді қымбат 700 мыңдай, 500 мыңдай, мүмкін кейбір клиникаларда одан да көпке шығар. Әр клиника өзінің бағасын қояды жаңағы нелеріне. Шамамен сол 500 мыңның үстінде болады. Жалпы мына экстракорпоральды ұрықтандыру мен табиғи жолмен ұрықтандырудың қандай да бір айырмашылықтары бар ма? Баланың денсаулығына қатысты жаңағы жүктілік кезіндегі қандай да бір процестерге әсерін тигізе ме? Жоқ, әсерін тигізбейді. Ол жағынан қорқудың қажеті жоқ. Егер сіздер табиғи жолмен бала көтере алмасаңыздар, ЭКГ-ға жүгінуге болады, экстракорпоральды ұрықтандыруға. Дегенмен оған дайындалу керек. Әйел адам дайындалу керек міндетті түрде. Әртүрлі анализдер өту керек. Жаңағы өзінің қандай да бір факторлар болса, әзір ететін баланы дұрыс көтермеге сол нелерді жоюға тырысу керек. Және де өзінің бір созылмалы аурулары болса, немесе жіті аурулары болса, соны емдеп алып барып, бірақ ЭКГ-ға барғаны дұрыс. Ал бала жағынан ол баланың бір нәрсесі ертен туылған кезде бір нәрсесі дұрыс болмайды деп ондай нәрселер кездеспеді. Тек қана ЭКГ-ны жасағаннан кейін, ұрықтандыруды жасағаннан кейін әйел адамға байланысты. Қалай өзін ұстайды, жүктілікті қалай өткізеді, бүкіл үш триместрді соған байланысты болады. Жалпы қандай жағдайда адамдар сол жаңағы ЭКГ-ға жүгінеді? ЭКГ-ға жүгінетін жағдайлар ол ең біріншіден жаңағы бедеулік. Әйел адамның, ер адамның бедеулігі. Әйел адамдарда бедеулік көбінесе ол жаңағы егер жатыр түтіктерінің байлануы немесе жатыр түтіктерінің жетіспеушілігі болса, ЭКГ-ға жүгінеді. Ер адамдардың сперматогенез жаңағы несі дұрыс болмаса, сперматогенезі. Одан кейін әртүрлі инфекциялық аурулардан әйел адамның жаңағы жатырын мойнының қабынуы, яғни эндометриоз ауруы. Қазір өте сирек жиі кездеседі эндометриоз ауруы сол жағдайда. Және де жастық бедеулік деп аталады. Яғни 40 жастан әрі қарай 40 жастан асқан кезде әйел адамда, ер адамда бала көтеруге жаңағы қасиеттері төмендейді. Сол кезде жаңағы экстракорпоральды ұрықтандыруға жүгінуге болады. Немесе кейбір кезде жаңағы бедеуліктің себебі анықталмайды. Сол кезде де жаңағы кейбір мамандар экстракорпоральды ұрықтандыруды өткізуге ұсынады. Жалпы бедеуліктің кез келген түрінде және жаңағы сатысында сол ЭКО көмектесе ала ма, жоқ әлде мүлдем жаңағы дәрігерлердің көмектесе алмайтын жағдай бар бола ма? Жоқ, ЭКО көп жағдайда көмектеседі. ЭКО ол ең соңғы сатысы бола жаңағы бедеуліктің емінің. Сондықтан жаңағы егер бедеулік бола алмай жатса, ЭКО көбінесе көмектеседі, көмек береді. Яғни бала көтеру шансы жоғарылайды ЭКО-мен. Және соңғы екі сұрақ болсын. Жалпы ЭКО-ны алу үшін не істеу керек? Қандай маманға бару керек? Екінші, және ол тегін бе, жоқ әлде ақылы ма? ЭКО жасау үшін ең бірінші кезекте жаңағы жеке маманға бару керек, жеке терапевт немесе ВОП дәрігеріне бару керек. Жалпы тәжірибе дәрігері олар жаңағы поликлиникаларда, емханаларда өзінің тұрғылықты жерлеріңізде барып тегін қарауларыңызға болады. Қарап өз кәдімгі медициналық жаңағы қараудан өтесіздер, белгілі бір анализдер өту керек болады, белгілі бір дәрігерлерді өту керек. Егер де жаңағы денсаулық жағынан қандай да бір қиындықтар болып жатса, ондайша жаңағы бала көтеру немесе бедеулік, иә бедеулікті қойылды десе, репродуктолог деген дәрігерлер бар. Олар көп поликлиникаларда жоқ. Көбінесе жекеменшік медициналық орындарға жібереді. Репродуктолог дәрігерге барасыздар. Және де ол кісі айтады, ЭКО-ны можно тегін жасауға да болады. Өзіңіз егер қаражатыңыз рұқсат етіп жатса, ақылы түрде де жасауға болады. Белгілі бір жыл сайын квоталар бөлінеді ЭКО жасауға. Ол квотаны жаңағы поликлиникалардан өзіңіздің тұрғылықты жерлеріңізден алуға болады. Жеке меншік емханада оны алсаң, шамамен бағасы қандай болады? Шамамен бағасы 500-700 мың, кейбір нелерде одан да жоғары болуы мүмкін. Әр клиникалар өздерінің бағаларын қойып нетеді. Шамамен солай. Жақсы. Рахмет, уақыт бөліп келгеніңіз үшін. Рахмет. Я напомню, у нас в гостях была врач-терапевт Салтанат Жумартқызы. Рассказала нам подробно о репродуктивном здоровье и об экстракорпоральном оплодотворении. Біздің студиямыздың қонағы болған терапевт маманы Салтанат Жумартқызы және экстракорпоральды ұрықтандыру туралы бізге дәлірек айтып берді. Біз сіздерге тек денсаулық тілейміз. Сау болыңыздар, аман болыңыздар.